Ассаламу алейкум. Республикамыздың социал-экономикалық тұрмысында жүзбері батырған ахметлі уақиллармен эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дәслеп, бүгінгі бағдарламамыздың қысқаша мазмұнын менен танысып алын. Қырғызстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің 24-ші сессиясы өткерілді. Жаңа жыл байрамы алдынан орынлардағы диқан базарларында арзанластырылған азық-ауқат өнімлері ярмаркалары шөркемлестірілмекте. Мойнақта өткерілген кибер спорт бойынша Өзбекстан кубогы турнирінің жеңімпаздары анықланды. Міне осы һәм басқа да репортажлары бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Қарағалпақстан Республикасының 2021 жылда социал-экономикалық рәуежланырдың жұмақлары, ам 2022 жылға белгіленген режелер нелерден барат. Осы жылдың 20 декабр күні Қарағалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің кезектегі сессиясында орын алған тикарғы мәселе айыне ұсы бағдарда болды. Күн тәртібіндегі мәселелер жөнінде толығырақ қазіргі репортажымызда сөз етіледі. Жылы 20 декабрь күні сағат 12:00-де Қарағалпақстан телеканалының камера һәм микрофонлары Қарағалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің үлкен мәжілісер залына орнатылды. Жаңалық сұхбатында соны айту керек, сессия Жоғарғы кеңесінің социалдық каналы һәм Қарағалпақстан телеканалы арқылы тұғырдан тұғыр эфирде жартылды. Сессияға Өзбекстан Республикасы Олей Мәжілісі Сенаты, Қарағалпақстан Республикасы үкімет ағзалары, секторлардың һәм тараулардың башылары, Қалаба хабар құралларының уәкілдері һәм блогерлер қатынасты. Сессияны Қарағалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басшылығы Мұрат Камалов кіріс сөзбенен ашты һәм басқарып барды. Депутатлар дәслеп сессияның секретариатын сайлады һәм күн тәртібін тастықлады. Сессия мәжілісі күн тәртібіндегі дәслепкі мәселе, яғни Қарағалпақстан Республикасын 2021 жылда социал-экономикалық рәуежландырудың жұмақлары һәм 2022 жылға белгіленген режелер хақында Қарағалпақстан Республикасы министрлер кеңесі басшылығының мұражаты тыңланды. Өтіп баратырған жыл жұмақлары бойынша Қарағалпақстан Республикасын социал-экономикалық рәуежландырудың тикарғы макроэкономикалық көрсеткішлеріне ітібар қаратар екенбіз, жалпы аймақлық өнім көлемі 108,7%-ке, санат өнімлерін істеп шығару 111,6%-ке, ауыл қожалығы өнімлері 105,5%-ке, құрылыс жұмыслары 111,6%, қызметлер көлемі болса 124,9%-ке өсімі күтілмекте. Ахолы жамбашыға әсі санават мақсулатлары іштап шығарыш 2020 елге ныспатан 846,8 млн сомға ашып, бұ 801 млн сомды тәшкіл етады. Яки 111,5%-ге өсады. Шүбілен біргелікті қызматлар қажымы 1,100 млн ашып, Değerli 4,5 milyon sonunu taşkil kıladı. Bu ötken yıldı şu davranı sıfatan 133,1% taşkil etişi kütülmaktı. Şunindeki 23,100'te yangi iş oruları, mukum iş oruları yaratılıp, bantlik dasturunun icrası 105%'ge bacarılışı. Ahalının işsizlik derecesi yıl başıdaki 10,5%'den hazır yıl yakında 9,5%'ge kemayışı kütülmaktı. Budjetke 1 trilyon 767 milyar somlik tushumlar tushishi, shundan mahalliy budjetga 1 trilyon 680.7 milyar somlik tushumlar tushishi hamda respublika ixtiyorida deyarli 67 milyar som erkin qoldiq mablag'lari qolishi rejalashtirilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasining 2021 yilning ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturiga asosan jami qiymati 5 trilyon 83 milyar somlik 756 loyihalar ishga tushirilib, ularning Evaziga 9206-ta yangi ish o'rinlari yaratilishi yil yakuni bilan ko'zda tutilgan. Joriy yilda temir daftariga kiritilgan 15190-ta oilaga hamda yoshlar va ayollar daftariga kiritilgan jami 94000 nafardan ziyod fuqarolarga har tomonlama amaliy yordam ko'rsatildi. Demak, bu 3 daftar jamg'armalariga yil davomida 42,6 milliard so'm mablag'lar ajratildi. Әлбетте, жұмақланып отырған жылда барлық тарауларда өзгерістер һәм жаңаланулар, рауажанулар көзге тасланады. Инсан қадыры үшін деген принцип негізінде нәтижелі давам еттіріліп отырған игілікті істер 2022 жылда да халқымыз тұрмысының барлық жөнелістерінде де өз көрінісін табады делінеді мұражатте. Барчамызға мәлім, дәулетіміз рахбарының Қарақалпақстан Республикасы Сайлаушылары білен ұшырашуы давамыда 2022-2026 жылларда рәжелістіріліткен асаси вазифа ва мақсатлы параметрлар белгілап алынды. Ұшпу белгілап берілген вазифалар ва мақсатлы параметрлар асасыды.
Қарақалпақстанды келгісі 5 жылды комплекс іштимаи иқтисоди ровожлантириш дастури. Уни 2022 жылда ижросини таъминлаш бўйича йўл харитаси ишлаб чиқилди. Келгісі 5 жылда, эътибор қилинг, 288 мингдан зиёд доимий иш ўринлари яратиш орқали камбағалликни 3 баробарга қисқартиришни реҷа қилганмиз. Бунинг учун биз қолимизда ҳар бир йўналиш бўйича 2022 жилни манзилли ройхати мавжуд ва 23, 24, 25, 26 жилларга аниқ-аниқ режаларимиз бор. Умумий қиймати 5 миллиард 100 миллион доллардан ошиқ 2000дан зиёд инвестиция лойиҳаларини амалга ошириш режа қилинган. Ҳудудларда, яъни Қарақалпоқистон Республикаси туман шаҳарларида қўшимча равишда 45 та янги кичик саноат зоналари барпо этилади. Бундан сўнг кун тартибидаги масала бўйича депутатлар тарафидан суроқлар берилди. Макан жасыл парклар курулуу белгиленип атыпты деп. Энди бул жасыл макан улма миллий Карагалпакстан Республикасында жойбарды енгизүү боюнча кандай ыражалар амалга ашырылмакта? Биринчи нөбөттө. Энди азыр гана жана бир экинчи козумча сөзүм 71 километр 2022 жылда кегейли сүбөлү каналдары бетонластырылат деп атырсыз. 2022 бир жылдын өзүндө амалга ашырылбай 5 жылдык белгиленген нерсе. Жашыл макан боюнча мен жогоруда айтып өттүм. Умуман Қарақалпақстан Республикасында біз енді өзіңіз білесіз, атраф мұхитны асыраш біз үшін жүді мұхым нәрсе. Бұл жасыл мекан дегені, демек, шу құдудтегі иқлимны, яғни климатны сақлаш, шу білен біргелікті атраф мұхитке осы чайларны көтерілішіні, мұман ахалыны экологик жиһаттан имканият яратыш, яғни осы хам ерді деградациясын алдын алыш, хамды хаваны ифасланышын алдын алыш мақсады да яшыл мекан дастуру мумилли лайықасы татбық кылынмақты. Бұ албатты Қарақалпақстан үшін мұхым дегені, ман өлеман шу залды отырген, маны тыңлайатген, маны ештеатген, хаммасы шу нумада іште қатнашкен, бейвасты. Біз бекарге бұндан 3-4 ел алдын аралыны құруген құдудуда хеч болмаса 82 йиллик деп шу чаңды, кумды көтүшүн алдын алып деп иш башланган давлат рахбарыбызды башламасы менен биргеликте. Энди жашыл макан боюнча умуммиллий лайыха асосунда Карагалпакстан Республикасында, демек, умумий режабыз бу бир маусумдук режа, экиш маусумун өзүңүз билесиз, күз хамда бахар айларында алып барылады. Шунинг үчүн ошо 2 маусумда, яъни күз билан бахор ойида олиб бориладиган режамиз 14 миллион дона кўчат нал егиш, ҳар турли нал. 50 каналы бўйича умуман бу 71 километр жам эмас, биз 2022 йилга 71 километрни режа қилганмиз. Ўзи 3та катта каналда Туямойиндан чиқиб келиб, демак бизда суу йиғилади, Тақаташ гидроузелини олди. Гидроузелдан пастдаги 3та канални реконструксия қилиш режа қилинган, бу 200 километрдан ошиқ ҳаммаси. Ҳозир проект ишлари ишланяпти, шундан биз 50 да ҳозир ишни бошлаганбиз. Менинг суроғимда эса социаллык тарабга байланышлы 2021 жылы 16 июл күнгө Карагалпакстан Республикасы Жогорку Кеңешинин президиумунун Карагалпак тилин жана да ровожландыруу һәм тил саясатын жетилдирүү хакында 413 саналы карар кабыл этилген эле. Ушул карар менен министрлер кеңешине тийиштүү өлкөлөр менен бирликте Карагалпак тилиндеги балалар телеканалын ашуу вазифасы жүклөнгөн эле. Бул боюнча кандай жумуштар кетип атыпты? 2022 жылдын бюджетине киргизилген бе бул? Мана этибар кылган болсоңуз, умуман нима дейм, Ташкенттен бир канал ачылды, ошо детский канал, балалар каналы. Бизде ам режамызда бар, мана 2019 жылда Жаслар телеканалы ачылды. Бунун телеканалын ачышына өзүнүн талаптары бар. Буну махсус Вазирлар Махкемасындагы махсус комиссия бар. Ошо комиссиянын уруксаты асосунда лицензия берилди. Биз албатта Мурат Калибеевич менен бул маселени гаплашканбыз. Умуман телевиденияны, яны өзүбүздөгү Карагалпакстандагы телевидение хамды телесентрни 2022 жылда барып атырыш обновить кылышны реже кылганбыз. Шуну ичинде биз балалар телеканалынан бирге көрүп чыгабыз карардын ижрасы боюнча. Мен ойлойман 2022 жылга келгенче бул телеканалды ачыш имканиятыбыз бар. Сурок жооплардан соң депутаттар бул маселе боюнча карар кабыл этти. Сессиянын күн тартибинен орун алган кийинки маселе халктын бандлиги хакындагы Карагалпакстан Республикасы Назамынын жойбары тууралуу болду. Бул маселе боюнча Карагалпакстан Республикасы Жогорку Кеңешинин комитет башлыгы Даутбай Курбаниязов баянат жасады. Бүгүнкү күндө аракет этип турган Назам 1998 жылы кабыл этилген болуп, өткөн жылдар давамында бул Назамга 8 мәрте өзгерүү жана кошумчалар киргизилген.
бірақ әрекеттегі нызамда жаңа жұмыс орларын шөлкемнестіру, әмде кәсіпке таярлау, оларды қайта таярлау һәм мамалығын арттыру бойынша мәмлекетлік бұйыртпасы механизмлері көрсетілмеген. Минет һәм бәнтілік тарауында ұшырасып атырған машқалаларды һәм бүгінгі күнде өз шешімін күтіп тұрған әхметлі мәселелерге әтібар қаратылмаған. Сондай-ақ, әрекеттегі нызамда 2017-2021 жылларда Өзбекстан Республикасын раважыландырудың 5 әхметлі бағдары бойынша әрекетлер стратегиясын әмелге асыру шеңберінде енгізілетіғын минет базарын тәртіпке салудың жаңа бағдарлары. Атап айтқанда, іспілермелікті қошаметлеу, өзін-өзі бәнт ету, жеке қитақ жер учаскаларын раважландыру һәм жұмыссызларды кәсіп өнерге оқыту, жұмыс стажын есапқа алуда жаңа мәлімдеме системаларынан пайдалану сияқты бағдарлар көрсетілмеген. Бұдан тысқары, әрекеттегі нызам заманауи шараятларда нәтижесіз болған көнерген норма һәм қағидаларды өз ішіне алған болып, онда кәсіптік мамандық, білім һәм көнікпелерді раважландырудың мүлли системасы, жұмыссызларды кәсіпке таярлау һәм мамандықты бақалау орайларының жұмысларын тәртіпке салу нормалары да толық қамтып алынбаған. Міне, соңғы жылдары еліміздің саяси, экономикалық, социалдық һәм жәмиетлік тұрмысында көплеген өзгерістер менен жаңаланулар жүз бермекте. Халқымыздың тұрмыслық дәрежесін жақсылау, жаңа жұмыс орынларын жарату, жастарды һәм хайал-қызларды кәсіп өнерге оқыту, сырт елдерде жұмыс істейтұғын минет мигрантларының нызамлық құқықларын қорғау бойынша бірқатар нормативлік құқықи актілер қабыл етілмекте. Осының нәтижесінде бәнтілікті тәмейдлеу, халықты жұмыссызлықтан қорғау, минет базары һәм минет миграциясын тәртіпке салу менен байланысты жаңа қатынасықларды нызамлы тиекарда тәртіпке салу зәрүрлігі пайда болмақта. Осыларды есапқа алып, халықтың бәнтілігі хаққындағы Қарақалпақстан Республикасы нызамының жойбары іслеп шығылды. Әмелдегі халықты жұмыспен тәмейдлеу хаққындағы нызам 35 стадиядан ібарат болса, бүгінгі жәмиетлік саяси, социалдық, экономикалық өзгерістер һәм жаңаланулардан келіп шыққан халда таярланған халықтың бәнтілігі хаққындағы нызам жойбары 123 статьядан ібарат болып табылады. Бұл нызам жойбарын қабыл ету арқалы пұқаралардың бәнтілігін тәмейлеуде ұшырасып атырған машқалаларды сапластыру, оларды социалдық жақтан қорғау һәмде әр тарифлеме қолдау-қуатлау бойынша бірқатар ұнамлы нәтижелерге ерісу мүмкін. Нызам жойбары бойынша Қарақалпақстан Республикасы бәнтілік әмінет қатынасықлары министрі Юлдаш Алимов сөзге шықты. Сұрау жауаплардан соң бұл мәселе бойынша депутатлар тесілі қарар қабыл етті. Сонда яқы сессияда бұқараларының ұқықларын һәм еркіліклерін соның мене бірге қарханылар, мәкемелер һәм шөкемлердің ұқықлары һәмде нызам менен қорғалатуғы мәпілерін су тарқалы қорғауды тәмелеуге байланыслы жұмыслар хақында Қарақалпақстан Республикасы суды һәм Қарақалпақстан Республикасы хәкімшілік судының мәлімлемелері туралы мәселе көріп шығылды. Баянатшылардың мағлұмат беруінше Қарақалпақстан Республикасы суды һәм Қарақалпақстан Республикасы хәкімшілік судларының іс жүргізуінен жәмі 66.395 іс келіп түсіп, сонан 55.705 іс көріп тамамланған. Физикалық һәм юридикалық шақсылардан 1469 мұражатлер келіп түскен. Білдірілген пікір һәм ұсыныслардан соң бұл мәселе бойынша да депутатлар тиісті қарар қабыл етті. Сондай-ақ сессияда Қарақалпақстан Республикасының 2022 жылда социалдық һәм іслеп шығару инфраструктурасын раважландыру бағдарламасын тасдиқлау хақындағы мәселе де орын алды. Қарар жойбарымен танысқан депутатлар қарар қабыл етті. Бұдан соң депутатлар Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі президиумының сессиялар аралығында қабыл еткен қарарларын тасдиқлады. Күн тәртібіндегі мәселелер толығыменен көріп шығылды, һәм сессия жұмысы өз жұмағына жетті. Бұдан соң Қарақалпақстан Республикасының социалдық-экономикалық раважылануы менен жақыннан танысу мақсатында журналистер һәм блогерлер пайтақтымыздағы бірқатар орындарда болды. Алдын хабар бергеніміздей, 15 декабрь күні Өзбекстан Республикасы рухилық һәм ағартушылық орай тарапынан рухилық һәм ағартушылық тарауы бойынша ең үлгілі район һәм қала. Әмде ең үлгілі министрлік һәм ұйым таңлауында бірінші орынды Елік қала районы жеңімпаз атанып, президент сауғасы Дамас автомашинасы һәм 15 миллион сомлық кітаплар гүлдәстесі менен сыйлықланған еді. Жеңімпазларды Елік қалада күтіп алу салтанатынан таярланған репортаж менен бағдарламамызды давам еттіреміз.
Зорлар ішінде мұнасып, лайықлы болу, район мақтанышы болу менен бірге. Енді үлкен жауапкершілік жүкілейді. Ең қуанарлысы таңлауға қатынасқан 14 район һәм қалалар арасынан рухилық һәм ағартушылық тарауындағы ісілерін системалы жолға қойған һәм жоғары нәтижелікке ерскен, өз аймағында социалық, манауи орталық тұрақтылығын тәмінлеген деп табылуы. Һәм бұл хақиқатында да ісленген жұмысларының шын мәнісіндегі бағалануы президент сауғасы болды. Әлбетте ел қалалардың бүгінгі жетіскерлігі республикамыздың барлық қала һәм районларына үлгі бола алады. Біз жүдә һәм хурсатмыз, жүдә һәм бақтиярмыз, себебі мына шу президентіміз тамандан бұндай етірапке тұманымызны мына ең намуналы тұман деп топылгенлігінен жүдә һәм барча халқымыз, шу жүмләдән үзім һәм жүдә һәм қуаныштамын, бақлимын ва қалған хаятымызны tumanımız, nafaqat tumanımızda, belki Qoraqalpog'iston Respublikamızda manevi marifi işler tizimini tıptan tekamillaştırışke ve onu yenge basışke köterişke onun mahallelerde, ailelerde bir manevi marifi işlerini ruvajlantırışke bütün küç ve gayretimizni seferber kılamız. Президент сауғасы ел қалаларға несеп етті. Бұл үлкен сенім белгісі. Район халқының минеті, жетіскелігі, ертеңгі күнге болған мотивация көрінісі президент сауғасы болды. Район халқының бүгін тілінде мақтау мақтаныш. Һәр бір тараудағы өзгеріс һәм жетіскеліклер аймақ тұрғыларының тұрмысында өз көрінісін тауып атыр. Жаңа жылға жаңа табыспенен қадем қойып отырған ел қалалардың көзілген шоқысы еледе бәлент. Үлкемізге үлкен арзу ниетлер менен жаңа жыл қадем қоймақта. Өзіне тән өзгешеліклеріне ие бұл байрамда қалқымыз келесі жылға үлкен үмітлер менен төгін шашылық, молшылық менен байрамлауға әдетленген. Республикамыздың барлық орларындағы дихан базарларында шөлкеместірілген азғауқат өнімлері сауда ярмаркасы болса, қалқымыздың байрамды көтеріңкі түрде белгілеу үшін үлкен шараятлар жаратпақта. Жаңа жыл байрамлардың ең ағласы, жасы үлкеннен басап, жасы кішіге шекем асығысық бенен күткен күн. Жаңа жылды қуан шам көтеріңгі рухта белгілеу үшін өзгеше таярлықларды көреміз. Әлбетте бұның үшін базарларымыздағы өнімлердің арзан һәм сапалы болуы байрамды мұнасып күтіп алуға мүмкіндік жаратады. Республикамыздың қала һәм районларында жүргізіліп отырған азық-ауқат ярмаркалары Өзбекстан бас прокуратурасы жанындағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаменті Қарақалпақстан Республикасы басқарма тарепнен қадағалауға алынып, бақалардың хаттен зият асып кетпеуінің алдын алуға қаратылған. Нөкс Тихан базарында һәм Нөкс қаласы әкімлігі жанында арзанластырылған азық-ауқат өнімдері сауда ярмаркасы шөлкеместілген. Онда 590-нан астам дихан фермер, барлық түрдегі өнім іздеп шығарушы қарқыналар, іспілермендер тарепнен арзан бағада тұтынушылар талабына муапық овш, палыс, картошка һәм басқа да өнімдер ярмаркаға қойылған. Мына ярмаркіні шөлкеместірілген басшыларға рахмет. Неке құдайым Өзбекстан, Қарақалпақстан халқы осындай таза жылда таза көтеріңкі ұрықпенен алып барып жатыр. Неке алма жүзімдеріміз, картошка, пиязларымыз бұрынғыға қарағанда көп арзаншылық. Ярмаркіге келіп сауда қылың, неке молшылық. Әмме жаздағыдай жазда қайта 7-8 мың болды. Неке қазір одан арзан алып жатырмыз. Осыны сақтап сүйірге әкелген диқандарға рахмет. Мінекей мына жақта ярмаркілер шөлкеместіріліп жатыпты. Меуе өнімдері арзан бағада алып жатырмыз. Ол менен қоймаймын. Мінекей жылтырлар балаларымызға һәр түрлі бір-бірінен шырайлы сауғалар, үйімізді безеуге мінекей жылтырақтардан алып жатырмыз арзан. Базардағы осы өнімдердің осындай байрам сауғаларының бағалары сізді қанаттандыра ма? Болады. Арзанластырылған бағада ярмаркі шөлкеместірілген. Рахмет базар қызметкерлеріне де. Бәрі жақсы. Қыс бахар айларында халқымызды үзіліксіз азық-ауқат өнімдері менен тәмінлеу мақсатында азық-ауқат өнімдерінің резервін қамлауға да айрықша ықпал қаратылып, арнаулы қоймаханаларда палыс өнімдері сақланбақта. Мына қыш күз маусымына тәйярлық бойынша азық-ауқат қауіпсіздігі zaxira yig'ish bo'yicha mana firmamiz logistika markazimizga hozir 2000 tonnadan kartoshka olib kelib, yig'ib mana omborlarda saqlayapmiz. Mana yana davlatimiz tarafidan berilgan va yengillashtirilgan kreditlar berildi. Ulardan importdan Qozog'istondan yana 1000 tonnada kartoshkamiz kelishi kerak. Pullarimiz o'tgan, shartnomalar qilingan. Xudo xolasa, mana shu yil ham har yili qilganda shu yil ham mana kartoshkadan narx o'sib ketishidan boshqasidan hech qanaqa muammo bo'lmaydi deb o'ylayman.
Байрам күлінде халқымыз дастырханның молшылығын тәмілеуде базарларымыздың арзан өнімлер менен толы болуында өткерліп атырған жаңа жыл сауда ярмаркаларының қызметі жоғары. Халықтың қамсызландыру мәдениетін һәм білімін асыру, қамсызландыру компаниялары тарапынан юридикалық һәм физикалық шахсларға көрсетіліп отырған мәжбүри һәм өз қалеуімен қамсызландыру полислеріне ие болғанларға компания қызмет түрлері һәм соңғы өзгерістер. Толығырақ айтқанда, қамсызландыру компанияларына ағза болу тұрмысымызда қаншалықты дәрежеде зарур. Сұрауларға жауапты келесі репортажымыз арқылы толығырақ аламыз. Ешқайсымыз ертең не болуы бізлерді не күтіп тұрғалығын алдын ала білмейміз. Сол үшінде инсан өзін яки мал мүлкін қамсызландырып қойса, кеулсіз хадисе жүз берген жағдайда социалық номинатымыздың тәмиленуі хақиқат. Бұны біз қазіргі күнде Өзбекстан бойлап өз жұмысларын алып барып отырған 40-тан астам қамсызландыру компаниялары мысалында көреміз. Бүгінгі дәуірде Қарақалпақстан Республикасында 20-ға шамалас қамсызландыру компаниялары бар болса, солардың бірі 1997 жылы, яғни 25 жылға шамалас уақыттан берлі инсанлардың сенімін ақылап кетірген Кафалат қамсызландыру компаниясы акционерлік жәмиеті Қарақалпақстан Республикасы филиалы. Компанияның тикарғы уазипалары қамсызландыру хадиселері жүз берген жағдайда инсанларға тез һәм нәтижелі қызмет көрсету, қамсызландыру шартнамалары бойынша қаридарлар алдындағы мәжбүриятларды сапалы орындаудан ибарат. Демек, бүгін Кафалат қамсызландыру компаниясы акционерлік жәмиеті тарапынан бұл уазипалар қай дәрежеде әмелге асырылып отыр? Бүгінгі күнде Өзбекстан сұғырта базарында 40-тан артық сұғырта компаниялары фаолият юртады ва уларны орасады. Бірінші бештәлікті турген компаниялар хысабыдан Кафалат сұғырта компаниясы акциядарлік жәмиеті хам фаолиятын алып барады. Кафалат сұғырта компаниясы Өзбекстан сұғырта базарында 1997 жыл 14 марттан бұйон фаолиятыны башлаган болса, бүгінгі күнге келіп, компания өзінің ішоншілі мүджозлариге ва шу білан бірге кен қамроулі сұғырта қызматларыге еге. Сұғырта қызматлары 200 турдан артық болып, олар ахвалы ва тадбіркорларге мүлжелленген болып, олар хам ықтиари, хам мәжбүрі сұғырта турларыны өз ішіге олген. Молия вазірлігінің махсус лицензиясыға асосыда, 17-ті класс бойынша сұғырта қызматларыны көрсетіп келмоқты. Мана бүгінгі күнге чейін мүджозлар тарапынан амалға ашырылған сұғырта қызматларыны агар көрадыған болсак, филиал мақиясыда мана бүгін шуны мана өргеніп көріп чықтық. Біз ішкіні тақылатты барғанымызды 5000 сум төлеңіз ва сізді бақсыз хадисалардан сұғырта қыламыз, яки мал мүлкіңізді сұғырта қыламыз деген болсак, біз олардан 12 миллионгеше болған жауапкершілікті алған компания. А бүгінгі күнде болса келіп бұл, жоқ, 5000 емес, мен көпірақ пұл төлейки, мені жауапкершілікті компания көпірақ алсын. Мен сұғыртаға ішонамын. Масалан, тадбіркорларға мана бір қатар президентіміз қарорлары білен көпкіні құлайлықлар ва еңгіліклер яратыш мақсатты қарорлар ішіліп чықылген болып, оны орасыды сұғыртанем орны бар албатты. Масалан, 57-80 мана қарорлы көрадыген болсе, президентіміз қарорларының бұнды тадбіркорларға айны оларыны кредит етмеген қысмыны сұғырта компаниясы тұрып, үйоды кредитке ердан берген. Етмеген қысмыны сұғырта компаниясы тола берген. Енді шуны етішіміз мүмкін ке, сұғырта бұ авала инсаният үчін бұ хымайы. Оңге ішаныш кере, ва албатты қар бір инсан өзіні сұғыртавы хымайасыны өзі ішанген компанияге барып топшырыш кере. Кафалат қамсызландыру компаниясы акционерлік жәмиеті Қарақалпақстан Республикасы филиалының қамсызландыру полисына ие болған қаридарлары компания ісілерінен қанатлана ма, яки компания қай дәрежеде өз мәжбүриятларын атқарып кеатыр? Мен бұл жерге бүгін сұғырта полисінің сұрауы біткенлігі үшін келіп отырмын. Өткен жылда осы уақытта алып едім. Кеше май айындағы нөсер жауыннан жайымыз зиянланып еді. Сұғырта агентлеріне рахмет. Әр дайым үйге барып, мүддеті таусылған уақытта алып кететін еді. Бір-екі күн өтіп кетті, соның үшін бүгін өзім келдім. 45 мың төлеп, 6 миллионнан зият ақша алдым, рахмет. Жайымның зиянланған жерлерін әмесін істетіп алдым.
жерде мен тек жайды емес, балаларымды сорталап қойып, үйдегі барлық адамларды бақытсыз хадисе, һәм жұғымлы кеселлік деп, ана агент қызлар түсіндіріп еді, бақытсыз хадисе, жұғымлы кеселлік бойынша, 17 түрлі президенттің қарары бойынша ісілеп шығылған полис деп, сол бойынша мен үйдегі барлық үйдегі жасаушы пұқараларымды, балаларымды, ақылықларымды тәрбиесін сорталап қойыппын. Бұлар халық үшін, инсанлардың тағдыры үшін жауапкершілікті сорта компаниясы деп ойлаймын. Мен халқымды кафалат қамсызландыру компаниясымен бірге ісілесуге шақырып қаламын. Сондай-ақ біз съемка барысында компанияда халықтың қамсызландыру мәдениетін һәм білімін асыру, филиал тарапынан юридикалық һәм физикалық шахсыларға көрсетіліп отырған қамсызландыру түрлері, жаңаша ісілеп шығарылып отырған инновациялық қамсызландырулар бойынша мағлұматтар беру мақсатында шөлкемлестірілген көшпелі қабылдаудың да куәсі болдық. Онда компания қызметкерлері һәм қаридарлар қатынасып, тикарынан қаридарлар тарапынан түсінбеушіліктерге себепші болып кетірген мәселелер көріп шығылды. Атап өтетін болсақ, кафолат қамсызландыру компаниясы акционерлік жәмиеті Қарақалпақстан Республикасы филиалы тарапынан әзіргі күнде 35-тен асылам түрінен 28607 дана шартнама дүзіліп, 2 миллиардтан асылам қамсызландыру түсімі тәмелленген. Ашық пікірлесулермен өткерілген көшпелі қабылау барысында қаридарлар өзілер қызықтырған сұрауларына жауапларды алды. Жасылар келешек менен байланысы болған һәр бір мәселе мемлекеттік саясат дәрежесіне жетпекте. Тикарынан тәлім тәрбие олардың жаңа ойлап табулары. Сондай-ақ креатив пікірлеріне үлкен әтібар менен қаралмақты. Әсіресе президентіміз тарапынан қабыл етіп отырған парман һәм қарарлар. Сондай-ақ білімдендіру хақындағы нызам, кадрлар даярлаудың мілі бағдарламасының тикарғы мақсеті жұртымыз келешегі үшін мүнәсіп кадрлар даярлауға қаратылған. Білімдендіру тарауында әмелге асырылып отырған реформалар нәтижесінде болса, қысқа уақыт ішінде Өзбекстан бұл тарауда дүнияның жетекші мемлекеттері қатарынан орын алды. Бұған тикар әлбетте кадрлар даярлаудағы нәтижелі жұмыстар саналады. Қазіргі күнде елімізде жасыларды кәсіпке бағдарлау бойынша алып барылып отырған жұмыстар осы сілерге тикар болмақта. Қанылкөл районы халық білімдендіру бөлімі тарапынан район аймағындағы ірі өндіріс орындары, мекеме қарқана һәм шөлкемнер менен біргелікте ұлыма орта білім беру мектептері піткеруші жасыларын кәсіпке бағдарлау бойынша түрлі тәртіпте үгіт-насихат ләжлары алып барылмақты. Сотикарда райондағы 5-17 салы ұлыма орта білім беру мектеп піткерушілерін кәсіпке білімдендірудің соңғы басқышларына бағдарлау бойынша саяхат шөлкемлестірілді. Оқушы жасыларға Дәслеп Контекст Инвест жауапкершілігі шектелген жәмиеті алдында райондық айрықша жағдайлар бөлімі қызметкерлері тарапынан айрықша жағдайлар жүз берген жағдайда әмелге асырушы құралдар көргізбесі көрсетілді. Бұдан соң қарқана жұмыслары бойынша саяхат давам етті. Контекст Инвест жауапкершілігі шектелген жәмиеті 2019 жылы 20 мартта іске түскен болып, жылына 11 мың тонна пақтаны қайта ісілеп, 9,5 мың тонна жіп ісілеп шығару қуаттылығына ие. Қарқанада ісілеп шығарылған өнімдер тикарынан қазіргі күнде Түркия, Россия һәм Украина мемлекеттеріне экспорт етілмекте. Бұл түсініктер қарқана келешегінің ұлы екендігінен дерек береді. Солықтан да жасылардың бұл кәсіпке қызығушылығы да жоғары. Қарқанада жамы 600-ден астам жасылар жұмыспенен тәмелленген. Үндістан һәм басқа да мемлекеттерден 5 технолог жұмыс алып барады. Әтібарымызды тартқаны алтылары шет елді ханигелерменен сәубетлесу үшін арнаулы ділмаш қызметі зарур болса, бұл сапары оқушы жасылар үндістанлы ханигеменен турдан-туры пікірлесе алды. Бұл білімдендіруде тіл үйренуге болған әтібардың нәтижесін көрсетеді. Жасылардың хухи, сияси һәм экономикалық сауаттылығын асыру, рухи мәдениетін жетістіру бұл бағдардағы тикарғы уазипалардың бірі. Жасылардың райондағы мемлекеттік қызметлер орайына болған сапары бұл жердегі шариятлар жасылардың өз бизнес һәм тұрмыслық басламаларындағы түсінігін және де бекемледі. Әрбір инсан өз кәсіп һәм өнерді таңдап, отанның рауаждануына үлкен үлес қосуы керек. Сондықтан да біздер әзір 5-ші мектеп жәмәті Контекст Инвест жауапкершілігі шектелген жәмиетке. Бұдан кейін мемлекеттік қызметлер орайына келдік, һәм бұл жерде де өздеріміздің құқық һәм еркіндіктерімізді әмелге асыру үшін көптеген қолайлықтар менен таныстық. Солардан туры пайдаланған халда өз кәсібіміздің маман иесі болуға әрекет етеміз. Бір сөзбенен айтқанда, бүгінгі күн жасылары барлық кәсіпті пұқта меңгеруге ұқыплы, һәм бұның үшін шариятлар да жетерлі. Жасылар жаңа өмірге қадем қойып, кәсіп таңдау дәуірінде оған бейпарық болу, ата-ана үшін де, жәмиет үшін де үлкен қателік саналады. Оларға аз ғана бағдар беру болса, ертеңгі күні келешегімізге қызмет етуіменен ахметлі.
Барлық тараулары қатарында бүгінгі күнде заман талабына сай транспорт министрлігі системасына да реформалар алып барылады. Бұнда мәлімдеме коммуникация үскінелерінен пайдаланып, тарау қызметкерлерінің жұмысларын жеңілдету, коррупцияның алдын алу және де ахметлісі транспорт қызметлерінен пайдалануда халыққа қолайлық жарату мәселелері басылы ітібарға алынған. Хабаршымыз ол бағдарда сөз етеді. Қарақалпақстан Республикасы Транспорт министрлігі инспекторлары тарапынан республикамыз аймағында халыққа жолаушы тасу қызметін көрсетуші автотранспорт құралдарының нызамсыз әрекетленуіне шек қою мақсатында тұрақты түрде жұмыстар жүргізіліп келінбекте. Енді оларға бұл бойынша тиісті әкімшілік құқықбұзушылықтарды анықтап, рәсмилестіру һәм көріп шығуда электрон система орнатылған планшеттерден пайдалану жолға қойылмақта. Бұл планшеттердің асосий вазифасы сарсаралығыны жоқотыш, Қоролыға ішіні тезірі халқы беріш ва коррупцион қолатларыны олдыны олыш мақсадыды фойдаланышке топшырылу отты. Бұл планшетлерінің функциясы мамури баяндаманы электрон тарзда түзіш, хамды қоролыны юз көрінішден, керейлі хүджетлерсізім баяндамы түзішке имканият ярат береді. Өзбекистан Республикасы ішкі ішілер вазырлығы білі біргелігі интеграциясы бар қазір. Қазір күнде вазырлығыны өзіні базалары білі интеграция қылым мұқты. Қар бітін инспекторларымызды ішіне еңгерләштіреш, қамды фұқаролығы еңгерлігі ярат берішке қызмат қылады. Демек, ендігіден бұлай транспорт министерлігі инспекторлары өздеріне біріктірілген планшетлерден пайдаланып, аймақларда жұмысын алып барады. Бұл оларға қандай қолайлық жаратады? Қағазды азайту жеңілдестіру бойынша электронды система істеп шығатын бізге министрдің планшеттері беріліп өздерінің тиісті қанегеле келіп бізге үйретіп жатты. Көп функциялары бар екен жеңілдестіру. Біздің республикамыз Қарақалпақстан Республикасының алыс районларымыз бар. Хәмме районларға барсақ сол база система істелінеді екен. Тұрған жерімізде әкімшілік лицензиясы жолаушы тасып жүрген бойынша анықтастырып сол жерде кіргізіп база кірту қолайлыққа ие екен бұл планшетін. Уақытымызды оны үнемдейді екен, һәм жұмысымызды жеңілдестіреді екен. Салы Өзбекстан 2030 стратегиясы. Мемлекетіміздің салы экономика һәм электрон үкіметті раужандырудың стратегиялық мақсатлары, ахметлі бағдарлары һәм де орта һәм ұзақ мүддетлі алдағы вазипаларды белгілеуші бұл бағыт барлық тарауларға салы технологияларды еледе кеңен жайдыруға тикар болмақта. Бұл менің қолымдағы валидатор үскенесі мобил құрылма. Ендігден бұлай Нөкіс қаласындағы жөнелістегі автобусларда сіз нақпыл көрінісінде ғана емес, өзіңіздің пластик карточкаңыз арқалы төлемді әмелге асыруыңыз мүмкін. Бүгінгі күнде Нөкіс қаласында 30-дан аслам жөнелісте автобуслар болатын болса, барлығында ендігден бұлай осындай үскене орнатылады. Бұндағы мақсат не? Бұндағы мақсат халыққа қолай шарт-шартты жарату мақсатында Өзбекстан Республикасының президентінің 679-шы фарман орылау мақсатында автоматтастырылған транспорт системасын енгізу мақсатында Ташкент қаласынан қанегілер келді. Уже ертеңнен бастап Нөкіс қаласында автобустарда бұндай валидаторларды халыққа қызмет көрсетіп бастайды. Қандай пластик карточкалардан пайдалану мүмкін? Я болмаса арналы өзінің пластик карточкасы бар ма? Қазіргі күнде Атто компаниясында Ягона транспорт картасы мавжуд. Бұл жүмледен, яны Ягона транспорт картасыдан ташқары банк тізімедегі хумо карталар, Ускарт кабейч карталары, хатоки виза, мастеркард карталары, мир карталары ем толуыда амалға ашырсы болады. Қазір бізге мағлумат беріп атырсыз, тек қана Нөкіс қаласындағы жөнелістегі автобусларға деп. Келешекте басқа қала арасындағы жөнелістегі автобусларға да бұндай үскене орнату мүмкіншілігі бар ма? Бар. Құдай қаласа 2022 жыл март, апрель айынан бастап қала атрапындағы жөнелістердің де орнатылу режелестірілген. Бұл үскенеде NFC системасындағы барлық банк пластик карточкаларынан пайдаланып, төлемлерді әмелге асыру мүмкіншілігі бар. Жақын уақыт ішінде жолаушылар үшін автоматтастырылған транспорт төлеу системасындағы арнаулы пластик карталарда айлансыға түсіріледі екен. Демек, жаңалықлар еле алдында. Басысы халыққа әр тарапымен қолайлықлар жаратылып, һәм бұл мақұл болып атырғанында.
Со жылдың 17-19 декабрь күлдері Мойнақ районында Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы хамде e-sports Өзбекстан Федерациясы менен біргелікте Өзбекистан Кап Мойнақ 2021 Өзбекстан Кубогы турнирді өткерілген ақында мағылмат берген едік. Өткерілген киберспорты жарысы өз жумағына жетті. Бұл ақында хабаршымыз сөз етеді. Киберспорт жарыслары 6 бағдарда өткерілі. Ең мақтанарлы тарапы сонда, өз үйімізде өткерілген кибер жарысларында қарақалпақстанлы киберспортшыларымыз белсенділік көрсетті. Counter-Strike бағдары бойынша 1-ші, 2-ші, 3-ші орынларды да Қарақалпақстан Республикасы командалары жеңіп алды. Сонда FIFA 22 бағдары бойынша өткерілген спорт ойынларында да қарақалпақстанлы киберспортшылар 1-ші, 2-ші, 3-ші орынларды ешбір мейманға беріп отырмады. Dota 2 бағдары бойынша 1-ші орында Ташкент қаласы команда командасы жеңіп алды. Екінші орынды қарақалпақстанлылар иелеген болса, үшінші орын және Ташкент қаласына несіп етті. PUBG Mobile бағдары бойынша бірінші орын Наманган уәлаяты командасы, екінші орын Ташкент қаласы, үшінші орын Ташкент уәлаяты командасына несіп етті. Counter-Strike Global Offensive бағдары бойынша бірінші орын Ташкент қаласы, екінші орын Самарқанд уәлаяты, үшінші орын Қарақалпақстан Республикасы командасына несіп етті. PES 22 бағдары бойынша бірінші орын Ферғана уәлаяты, екінші орын Қарақалпақстан Республикасы. Үшінші орында Әндіжан ойлайды спортшылар жеңпаз болды. Турнир жеңпазларына пұллы сыйлықлар, әм осы жылдың 25 декабр күні Ташкент қаласында болып өтетін киберспорт бойынша Өзбекстан чемпионатының гранд финалына шолламалар тапсырылды. Қарақалпақстан хауарайын бақылау орайы хабарлайды. Осы жылдың 21-22 декабрь күлдері республикамыз аймағына Каспий теңізі арқалы, Кавказ аймақларынан ығал һәм суық хауа массалары кіріп келуі күтілмекте. 21-22 декабрь күлдері республикамыз аймағында самалдың тезілігі күшейіп, 17-22 метр секундқа жетуі күтілмекте. Сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз осылардан ібарат еді. Және жаңа хабарларда көрсекенше, саламат бол. Қарғалпастан хауарайын бақылау орайының бізге берген мағлуматына қарағанда 21 декабр күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтлы болып тұман түседі. Айрым жерлерде жауын жауы күтіледі. Самалдың бағыты шығыстан батысқа өзгеріп секундына 7-12 метр тезілігінде еседі. Айрым орынларда самалдың тезілігі күшейіп 17-22 метр секундқа жетеді. Үстірт тегістілігінде хауаның температурасы түнде 2 градус суықтан 3 градус атрапында жылы, күндізгі уақытлары 3-8 градус жылы болады. Мойнақ, Қоңырата һәм Бозатау районларында хауаның температурасы түнде 5 градус жылы, күндізгі уақытлары 5-10 градус жылы болуы күтіледі. Қалыкөл, Шоманай, Қожелі районларында хауаның температурасы түнде 1-6 градус жылы, күндізгі уақытлары 6-11 градус жылы болады. Тахетас, Кигелі һәм Нөкіс районларында хауаның температурасы түнде 1-6 градус жылы, күндізгі уақытлары 6-11 градус жылы болуы күтіледі. Тақтакөпір, Қараөзекшінбай районларында түнде 5 градус жылы, күндізгі уақытлары 5-10 градус жылы болуы күтіледі. Әмудария, Беруни, Еліқала һәм Төрткіл районларында хауаның температурасы түнде 2-7 градус жылы, күндізгі уақытлары 7-12 градус жылы болады. Байтақтымыз Нөкіс қаласында хауаның температурасы түнгі уақытлары 2-4 градус жылы, күндізгі уақытлары 9-11 градус жылы болуы күтіледі.